Павлодар облысы 5 ай бойы коронавирус бойынша қызыл аймақта тұр. Дегенмен сауда нысандарының жұмысы тоқтатылған жоқ. Басты талап санитарлық нормаларды сақтау. На видео мы все фиксировали, шла профессиональная съемка. Да, жетоны, получается, момент мониторинга, у вас люди, они масочный режим соблюдают только на входе, далее не спускают маску вплоть до шеи. Мы да. Надо предупреждать. Это часто, да. Даже вот видите, у нас есть специально для этого кассиры, говорят вот с этим микрофоном. Мы это все говорим. Бас санитарлық дәрігердің 24-ші қаулысы күшіне енгеннен кейін Павлодарда күн сайын күшейтілген режимде 5 мониторингтік топ жұмыс істейді. День мы развиваем на 3 части, да? Біз күнді 3-ке бөлеміз. Күндізгі топтар кешкі және түнгі 3:00-ге дейін қызметкерлер жұмыс істейді. Біз ашыққа қатысып, қатыспайтын барлық нысандарды тексереміз. Сауда орындарында да бетперде киіп кезекте 1,5 метр қашықтықты сақтау қажет. Ашық бар жерде 12 қарашаға дейін барлық адамдарда жасыл мәртебесі болу керек. Егер көк болса, медициналық қарсы көрсетілім немесе мерзімі 7 күн өтпеген ПТР тест қажет. Болмаған жағдайда ішке кіргізілмейді. Должно быть медицинское противопоказание или ПЦР тест, да, со сроком 7 дней. В случае отсутствия людей нужно не допускать. Спикердің айтуынша аталған нысандардың басшылары осы шарттардың сақталуын қадағалау тиіс. Жыл басынан мониторингтік топтар 200-ден астам бұзушылықты ал 24-ші қаулы күшіне енгеннен кейін 15 фактін анықтады. Әр қайсына әкімшілік іс қозғалады, сондықтан өзіміз бен өзгенің өмірі үшін карантиндік шектеулерді сақтауға шақырамыз. Соблюдать меры. Уважаемые покупатели, соблюдаем дистанцию на кассовых зонах 1,5–2 метра, масочный режим, одеваем маски. Бұл сауда нүктесінде сатып алушыларға бетперден міндетті түрде кию туралы ескертеді. Бас тартқан жағдайда жауапкершілікті жеке тұлға көтереді. Айыл Мұрахмажанова, Мұрат Абілмажит, Юрий Белевский, ЕРТС ақпарат.